Астана миллион тұрғыны бар қалалардың қатарына қосылды. Бүгін елбасы еліміздің ең үлкен көк байрағын көкке көтеру рәсімінде осындай қуанышты хабармен бөлісіп, халықты құттықтады. Айтулы күні жоғары әскери оқу орындарын үздік бітірген сарбаздарға лейтенант шенін табыс етті. Назерке Әбдірахманқызы сабақтайды. Алтын күн аспанында желбіреген көк байрақ, қас қатар сап түзеп, елін қорғауға сақадай сай сарбаздар. Қуанышты сәттің куәсі болған халық. Бұл 25 жыл бұрын егемендік алған Қазақстанның бүгінгі көрінісі. 18 жыл бұрын Сарыарқа төрінде жаңа қала тұрғызған мемлекеттің қазіргі бейнесі. Қала күнін ресми түрде тойлауды әдетке айналдырған тәуелсіз елдің келбеті. Біздің байрағымыз ерлік пен елдік рухымыздың нышаны. Бірлігіміздің бірегей символы. Біз үшін ол әлемдегі ең асқақ, ең әдемі, ең құдіретті ту. Біз тәуелсіздік жылдарында туымызды тік ұстап, сеніммен алға басып келе жатқан халықпыз. Еліміз тыныш, еңсеміз биік болып, ең қиын замандардың бәрінен сүрінбей өтіп келеміз. Биыл қастерлі тәуелсіздігіміздің 25 жылдығымен бірге Астанамыз кәмелет жасқа толып 18-ге келіп отыр. Бүгінгі елордамыз жаңарған Қазақстанның символы. Сол себепті Астана күні бүкіл халықтық мереке болып саналады. Жыл өткен сайын қала көркейіп кәмелеттік жасқа толды. Аяғына тік тұрып әлем көз тіккен елордаға айналды. Халық саны көбейді. Тіпті бүгін миллионыншы тұрғын дүние есігін ашты. Өмірге сәби әкелген жашыбайларға тосын сый ретінде жаңа пәтердің кілті табысталды. Бүгін таңертеңгі сағат 10-да бірінші аналар босанатын ауруханада дүниеге 1 миллиондық Астананың азаматы туды. Келді. Ол Мұхамедияровтардың жанұясына келген кішкентай қыз біздің қаламызды дүние жүзінің миллион тұрғыны бар қалаларының арасына қосты. Құтты болсын бәрімізге. Ал жыл санап артып келе жатқан халқымыздың тыныштығын күзету, отан қорғаушылардың басты міндеті. Осыны ескерген елбасы мыңның ішінен дараланған 12 сарбазға лейтенант әскери шенін табыс етті. Перзенттік парыздарын абыроймен атқаратына сенім білдірді. Еліміздің қарулы күштерінің бас қолбасшысы қолынан погон алу бақыты қорғаныс, ішкі істер министрліктері мен ұлттық ұлан қауіпсіздік комитеті әскери институттарын үздік бітірген түлектерге бұйырды. Бүгін жаңадан тұңғыш әскери лейтенанттық шен алып тұрған жас біздің әскери азаматтарымызды шын жүректен осы тұңғыш табысымен құттықтаймын. Әскери адам халқына еңбек етіп, отанын қорғаймын деген мамандықты таңдаған адамдар болып саналады. Сондықтан жолдарыңыз уақытта ақ болсын, аспанымыз ашық болсын. Еш уақытта соғыс отына түспейтін болыңдар, бірақ та әр уақытта отанды қорғауға дайын болыңдар. Аман болыңдар, табысты болыңдар, бақытты болыңдар. Ант қабылдап мемлекет басшысының қолынан шен алған сарбаздардың қуанышында шек жоқ. Және жауапкершіліктің еселене түсетіндігін түйсікпен түсініп, жүрекпен сезеді олар. Елбасымыздың сөзінде былай айтқан: «Алтын денем қарса да ардақты елім солмасын, бүтін денем қарса да бүкіл елім тозбасын» деп, Шекара академиясынан біз практикалық және теориялық білімді терең меңгердік. Сол білімімізді шекара қызметінде Қазақстан республикасына дейміз қалғанша жұмыс істейміз деп ойлаймын. Елімді қорғауға әрдайым дайын, елім үшін қас қаным қалғанша, ақтық демім шыққанша қызмет беруге өзім ант беремін. Қазақстан республикасының президенті, Қазақстан халқы бүгін осы туды көкке көтеріп, бізге тапсырып отыр. Солардың сенімін ақтап, Қазақстан халқына және президентке адал қызмет етеміз. Бүгінде нәзік жандыларда елін қорғап, әскери қызмет атқаруда, өжеттігімен оқуда дараланған қыз балаға президент шен тапсырды. Қазақстан республикасына қызмет етемін. Еңбек жолын ел басының ақ батасымен бастап отырған сарбаздарды өсірген ата-ананың төбесі көкке жеткендей. Менің немерем Алматы қаласында гражданский авиация академиясын бітірді. Міне бүгін алғашқы шенін алып отыр. Бәріміз қуаныштымыз.
бүгүнкү президенттин алдынан келип өзүнүн шенин, алгачкы шенин алганына. Элдеркеси ар кашан аман болуп, казагыбыздын көк туу желбирей берсин. Назерке Абдрахман кызы Жандос Битабар президент телерадио кишени көмөгү менен 24 кезет Астанадан.